Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар ағат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін 9 тамыз 2019 жыл. Сұхбатымызды бастаймыз деп отырмыз. Аға, не жаңалық бар аға? Осы уақытқа дейін қаншама ескертулер айтылып жатыр, біздің тарапынан сындар айтылып жатыр, бірақ осыған мейлі ел билігі болсын, мейлі мынау білімді қауым болсын, мейлі мынау осы біздің жалпы айналғанда ұлттық қауіпсіздік бөлімі дейді ғой, оларға да қатысы бар ғой, енді ақпараттық жүйе болсын, бірде бір жаңағы абай атамыз тауға да барып айқайладым, одан да шық жаңғырық деген, осындай жаңғырық да шығып жатыр да. Жаңғырық болса ол да жақсы ғой. Бұрынғы уақыттарда жаңғырық бар еді, біздің айтқанымызға соған жауап беріп, мынау Назарбаевтың кезінде соған мына қарсы амалдар жасап жатырды да. Мына рухани жаңғыру деген, мына бес қадам деген, небір көбір жолдаулардың бәрінде де, немесе біз бір сын айтып осындай ақша өзгереді деген кезде, біздің елбасымыз, мен елбасы болсам ашқан дені ешқашан да оны теңгенің құнын түсірмеймін деп кәні жалған уәде беретін еді да. Оған 5-6 айдан кейін бұрқыта қалып осындай жағдай болды. Мына жұрт біздің енді тылсымнан алған ақпараттарға соны бақылап отырды ғой. Немесе біз мына от апаты, су апатын ескерткеннің өзіне де арасында мына ел билігі әйтеуір дайындық жүргізіп соған астыртын осы бір білмеген сияқты болды. Осындай бізді бақылап отырған. Ал қазір мүлде бір жаңағы өлі дүние болып кетті да. Біздің барымызда, жоғымызда, біздің айтқанымызда бәрі сияқты. Осындай бір сондай бір халықта да бір не болды. Бірақ айналып келгенде бұның бәрі қазір айтылып жатқан нәрсе ол ойыншық емес. Ел билігі болсын, мына білімді қауым болсын, мына осы отырған қайғайшысымыз болсын, мына дінші масқаршыларымын отқын ойнап болды. Себебі алла тағаладан кеше біз қарасай атаға барып қайттық, оның да хабарын түсіріп жариялап жатырмыз ғой. Сол қарасай атаның басында тұрғанда біздердің арамыздағыларға тағы хабар келген, аққуларымызға аруақтар жиналып жатыр, қолын жайып тұр, үлкен бір шешім болады деп. Артынша мына зікірде хабар келді, 9000 пендеге үкім түсті деп. Аруақтардың бұны ағыл басын шайқап тұр, көңілсіз тұр дегенді, деген өйткені осылардың 9000 пенденің ішіндегі ең басты мына көп осы мына біздің аққу сыңғырлар болады. Яғни осы уақытқа дейін айтылды, ескертілді, көп хабарлар берді, ол орындалғысы келмеді. Енді үкім деген сөз 9000, яғни ажал не рухани өлім. Өлім көп болады. Иә, өлім көп. Қазірдің өзінде жүректер ұстап қолып жатыр, көп хабар келіп жатыр, кеше жүргендердің бәрі өмірден өтіп жатыр. Астықтым аурухананың өзінде де 18000 дейді, қанша толып жатыр адам осы. Бірақ сонда да бұған ешқандай бұдан халықты құтқару керек, бұдан қалай да біз әйтеуір бір амалын табу керек деп біздің бар көрсетіп жатқан үлгінің өзін қабылдауға жоқ, мінекей ақпараттық дәрежеде болсын. Енді 9000 адамға үкім түссе, енді соның қазір 780 ба сондай жазушылар одағында мүше бар екен. Енді соның енді бір 70-і өлсе де не болады? Он деген әшейін ақ, оны өлсе біз оны шығын шаққан құрылып бермейміз. Біз оны мүмкін 100 өле ма, мүмкін 200 өле ма, я болмаса олардың балдары әйелдеріне сынақтың, осындай бұл ажал үкімі ғой. Сол сияқты қазір ел биліктің өзінде де мейлі ол қанша мың ел билеуші бар ғой, соның бір қазір енді қаншамасы болдын сондай ажалдың қыспағына түссе не болады мінекей? Ол айналып келгенде ол болатын жағдай да. Яғни өлім тектен тек кетпеу керек, бір шешім шығару керек. Ал енді қара, інілерім қайтыс болды, мен сізді іздеп таптым, оларды ал енді қара, енді кәрі қарап, енді кәрі бір қазір мейлі айтып жатыр, біреу аурудан өліп жатыр, біреу басқадан деп жатыр. Бұның бәрі еуропа қазір арпалысып жатыр, еуропада қазір қаншама қырғын болып жатыр. Бұл карма. Карма деген сөз, бұл енді анау тағдыр сенің балаңа, сенің ұрпағыңа, сенің өзің бәрі айтқан қауымға ол қайтып келеді да. Мен шешем рак ауруынан қайтыс болды. Сол рагудың ата жолына келіп, бүгіннен кейін осы рак ауруынан біз қайтыс болды. Әрі бері жетеледік, ол кезде біз дайын болмадық, біз оның себебін таба алмадық та. Біздің бірақ білетініміз әйтеуір таза тамақ бергіміз келді, бірақ оған біздің өзіміздің туысқандарымыз, келіндеріміз соған кедергі жасады.
ана жерден, мына жерден ешқандай дәрет жоқ, тамақ береді, соны өмірден өтті арпалыспенен. Арпалыспен өмірді мен оны сездім. Енді осы мынау тұрған ауру біздің тұқымға кімге келер екен деп менде қорқыныш болды. Айналып келгенде сөйтіп бір келініміздің, бір ініміздің келін осында көкірек рағыменен 40 жасында қайтыс болып кетті. Міне. Сол шалбар киген кезінде оны да ескерттік, шалбар киген қалай ұсталған жігіттің нәрседен кетті. Бірақ ол мен тоқтамайтын мен білдім мен. Бұл енді ол келін болса біз өзімізге өзің ұрпақтарың біреуіне келеді ау деген, ана бір қарындасымыз бар, кімге келер екен деп күттім. Сол айналып келіп бір күні маған кеп тірелді. Мен ауырдым сонымен. Бір жеті тамақ жалмай қалдым, тамақ өтпей қалды. Яғни ол соның белгісі пайда болды да. Бір жағынан қорықтым, екінші жағынан тәуекел дедім да. Не болар екен деп. Сол бір жетіден кейін өзімнен өзім жазылып кеттім. Ешкімге айтқан жоқпын. Сонан қуандым. Яғни бұл бәленің беті қайтты біздің тұқымда деген. Бұл аурудың. Осындай сияқты енді қазір өстіп мына 9000 ол деген сөз оның арты бар ғой. 9000 осындай бір Алланың үкімімен келетін болса, ол тұрған карма ол сенің тұқымың сонымен жойылады деген сөз де. Сен егер де осыдан бір апат жағдайым келетін болсаң, сол апат жағдайың бәрі қайталанады деді. Балаңнан, немереңнен бәрі. Міне. Осы көбі аға, мына жерде көбі түсінбейді ғой деймін. Өзінің ұрпақтарын олар деген отын қылып дайындап беріп отырған. Өзің болашақта отын ғой болар деген. Отын болғанда, отын ол бір жағынан сендер өздерің қауым түзетпейсіңдер, түзетпесеңдер Алла сендер түзетуші емес деген, ол Құранда үкім бар ғой. Яғни сенің тұқымдағы қазіргі сен бәрін түзете алған жоқсың. Сен оның бәленің бетін қайдарын тоқтаттың. Яғни қазір сен өз ұрпағынан ғана сен өзің Алладан тағына осы істеген қызметің сауабымен Алладан сен саған үкім берілді, уәде алдың. Яғни енді сенің ұрпағыңда ол қайталанбайды. Бірақ сен ұрпағыңда қайталанбағанмен де сенің енді ағайын туғандарың бар ғой. Енді басқа сенің ілдерің бәрі бар. Енді кейін егер сен бұдан осы қасымен болады дейтін болсаң, шында ертең сен мына Ақбайыптар тұқымынан тек қана сенің ұрпағың ғана ертең үш атадан қалады да қалғанды жойылып кетеді. Міне қазақ осы тұқымнан жойылған ғой. Біз қазір өзі жеті атаңды қарасаң, сенен басқа жетінші атадан ұрпақ қалмаған сияқты да. Өзің қарашы сен, жетінші атаңнан сен кім тарады десең, жоқ, тек қана сен ғана қалып тұрсың да. Әйтпесе сол аталарыңнан қаяқта болды бұныкі? Ар жағы бір енді 30-25 жылын есептегенде ол көрініп тұру керек қой. Пәлен ол жоқ қой. Мінекей осындай дейтек мына жеті атаның дұрыс тарағандар Бәйдібек атаның тұқымы кезінде ұрулы ел тарап отыр. Осындай осындай қазақта бар ұрулы елдер тарап отыр. Рас, енді олар дұрыс өмір сүріп осындай болған. Бірақ онан кейінгі біздің өзімізде ондай жоқ қой мінекей. Осындай жағдай тағы нәубет келді. Сонан кейінгі қазіргі мына кезінде айтады, мына қазақ қырылды 2 миллион кеше мына ашаршылықтан өлді, Голощекиннің оның себеп, оны орыстар қырып тастады. Ана жерден осындай осылардың бәрі себеп неден болып отыр? Неге қазақ өзбек халқын қырып жібермеді? Неге осындай жағдай тәжік неге осындайға түспеді? Неге түркмендер осындай нәубетке түспеді? Неге қазақ ерекше осындай жағдайға түстік біз? Осының бәрін орыстан көреміз де, бір орыстармен жоқ, осының бәрі мынау қайталанған қазір қазақ халқы өзін өзін тақырып отыр. Бұл 2 миллион деген ашаршылық әшейін ақ бұл қазір. Біз қазір тоқтап тұрмыз өз санымыздан. Өзін өзі қырып отқан себебі біз Алланың үнемі өйткені Алла тағы біз қазақ халқына берген өзінің жол жобасы бар. Үнемі біз заманға сай соны жетіліп отыруымыз керек. Біз мына сопылық деңгейдегі дәстүрімізді ұстануымыз керек. Біз соны жоғалтып аламыз да, тастап қоямыз да, сонан кейін осындай Алланың мына қырғынына лағынетіне ұшыраймыз. Оған ұшырау себеп тағы неден пайда болады? Бұл жерде дұрыс жеткізілмеген мына этнос дейді, анау дейді, философия, психология мектебіміз қалыптаспаған. Біздегі қазіргі біз қазақ ұлты, яғни түзетуші ұлтпыз. Біз ақыреттегі жәннаттықтарды көбейтуші, белгілі ақ нәсілді көбейтуші ұлт осы біз қазақ халқымыз. Өйткені бізден өзбектер де төмен тұр, қанша ағайынды оған, бізден қырғыздар да төмен тұр әлі деді. Бізден бұл өйткені біз негізгі номадтық нәсілдің мирасқорымыз да, сондықтан бізде осындай қазақ халқында мына осындай жерді берген, осындай бір кеңістік берген, сосын енді осындай болғаннан кейін көп енді біздің мына бұрынғы аталарымыз олар ғана жәннаттық мына әулиелік дәрежеден сұрыпталып отыр, олар 400 жылда, 500 жылда, осында 700 жылда ғана қайталанады да,
Ал енді қалған нәсілдер өзің қазақ халқы өзі айтылып отыру керек қой. Біз өліп жатырмыз. Енді ұрпақтарымыз қаяқтан пайда болып жатыр енді ол? Осы бұрынғы аталы. Сондықтан ол біздің ұрпақтарымызға жан жақтан мына нәсілдік белгілер келіп жатыр сынақ үшін. Біз қазақ мысалы сенің балаңына, ол кім біледі қан ол бұрын еврей болды ма? Ол бұрын мүмкін неміс болды ма? Осында осындай біз мына білімді меңгеріксің заманға сәйкес қой, нәсілдік тұрғыда біз әлемнің нәсілдерін өткізіп отырамыз. Яғни айтқанда біз сол жоғары дәрежеге жетелеуші мына сондай ұлтпыз да. Енді қазіргі біздің қазір орта топ мына масхабшыл, мынау тарихатшыл, әртүрлі осындай тұр қайықтан пайда болады мына жастарымыз. Осылардың бәрі сол арабтық нәсілдерден келгендер мінекі. Мәрин. Енді бұның дәлелі Алланың елшісімен мен кездестім. Кездестім, осындай Кәусар мына бір көлден өтіп барында шыққан едім. Яғни Кәусар бұлағы болу керек. Соған барып сөйтіп алдымнан бір кісі кездесті. Үстінде шапаны бар, басында осындай бас киімі бар, жасыл шапан киген, аяқта мәсісі бар. Сол кезде мен аяқ ерекше бір қалыпта аяғына көбінен сонда ол не аяқпен байланысты ғой енді. Сонан маған сол кезде кеуденен тұрып мен Мұхаммед пайғамбарымын деді. А деп мен енді ол түсте сен адам өзің басқа алмайсың ғой. Жанда қандай ақпарат бар, жанның мінезі қандай, сен сол дәрежеде білім сол кезде сен тілдесесің жан арқылы. Сонан кейін енді маған айтты сен өмірге үш рет келдің деді. Өзі енді оқып жатқан ғой Құранды. Сізше деп мен сұрап едім, мен де үш рет келдім деді. Сосын олай болса дедім, осы қазір ата жол деген осы бізде бір ерекше бір сондай басы алып, не бір кәрематтар бар дедім де мен тілім сондай етті. Ата жолында анау көбі осындай бір тілдер бар, анау арал деген бар, алдының пәлен деген бар, солардың бәрін сұрадым ба? Сол кезде мен ағылды ғана сұрауды болған жоқ, қалған сол ағылдың маңында жүргенде мен сұрағанымда олардың бәрі сахабалармен байланысты деді. Сахабалар болғанда сонда бұрынғы арабта, бұрынғы ана еврейде пайғамбарымызға сол Алланың елшісіне ерген сахабалар бар ғой. Солардың бәрімен байланысты екен қазір осы ата жолында осы кәрамат, осы ұрандатып жүргендердің бәрі сонымен. Сол сияқты әйелдер де сонымен байланысты ғой енді. Сонымен байланысты дегенге мен таң қалдым, кейін біраз сенбей жүрдім. 6 ай жарты жылдай ешкімге айтпай жүрдім. Сонан кейін Құранды оқып, бірте-бірте мен сол аянға жалғандым, соны түсіндім, сөйтсем, қазіргі біздің бұрында тұрған әуле, біз өткен әуле әмбиелердің бәрі айналып келгенде, ол бірін-бірін қайталап тұрады екен де әлемдегі. Соны енді Алланың елшісі айтқан, мені Жүніс пайғамбардан артық көрмеңдер, ол менің рухани әкем сияқты деген. Пайғамбарлар біздер әкелеріміз бір, шешелеріміз ғана бөлек деген. Қараш, ұрық бір деген ғой. Яғни ұрықтық тұрғыда біз осындай қайталанып тұрамыз. Қазіргі сенің осындай өмірге келіп отқаныңды кезіндегі бір үлкен бір сол ғұлама ұрықты сен қайталап тұрсың. Тек енді сенің жаның қана осы бұна өз шеше арқылы басқа жақтан келді. Жаның қана сен енді ол қаяқтан келді? Шеше арқылы әкеден келді. Мына осылай кездесті де. Ол енді бұны әлі біз ортақ алдыда жазаламыз. Осында осында жағдайда қазіргі біздің мына масхабтан айырмай осылардың бәрі сол арабтық нәсілдермен міндетті түрде байланыс бар. Ұрықтық тұрады. Мынау осындай ел билеушілер қазір тек қана біз осы дүниеменен осы елді жаланып қалған керек жоқ деп жатқан бұлардың бәрі мына еуропалық нәсілдермен байланысы бар. Соны қайталап отыр, өз ізін қайталап отыр. Ал енді қарап отырсаң анау тұрған біздің қазір орыстың бізге керегі жоқ, мына шевенизм тек қана біз осы қазақ ұлты ғана бөлек ұлт боламыз деп қазір біз опты алып тастаңдар оны біз ғана латынға неғыламыз. Осылардың бәрі немен байланысты? Осылардың бәрі көбі орысмен байланысты. Анау бұрын орыстар. Қазір бүгінгі ақын жазушыларымыз олар соны білмейді де, Алла тағала сондай неғасы, сол кезінде орыс қана қазақты жек көрді, басқаны жек көрді, енді ол қазір қазақ болып алды да басқа ұлтты жек көріп отыр да. Ол өзі орыс қарымын. Сөйтіп отырып, ана өзінің шыққан тегіне сондай қарсы болып отыр да. Сол әдетті қайталап отыр да. Ол ефке келсе, бұл деген енді заманға сай бір модернизация болып жатыр ғой. Тұратыр енді қарам, бұл жерде егер мен ата жолынан келіп осыны хикметін көріп, егер сол хикметтен мен өзімді өзім түзеп Құдайдың барлығы хақиқатымен мен өмір сүрмесем, шынында ең бірінші сол оп епті мен алып тастар едім да.
маған соған алдыруға мүмкіндік бермеді да, енді соны құжат өзгертем деген кезде ақша болмайды, қолын тимейді, сүйтіп келген кезде бір уақыттарда маған бір ұғы не келді, аян келді. Аян келгенде мен сұрадым, Алла тағала Раббымыз осы мына Құранның қаншама аудармасы бар, қайсысы дұрыс дедім да, мен қайсысын оқуым керек деп. Өйткені мен мына халифалықтай аудармасының өзінде дұрыс түсінбедім де, соған күмән болды да, қайдағы бір жасын дейді сондай сөздерді, бұл қазақтың сөзі емес, бұл қайдан пайда болған деген сияқты, мен қазіргі осы жердегі айтып отқанның жындылық менде де болды да, не керегі бар бұның, өзіміздің қазір мына сөзіміз дұрыс қой деген сияқты. Сөйтіп мен ана Өсербаевтың да аудармасын, сол кездегі мынау бұрынғы біздің дінбасы болған әфсаттар болды ғой, Дербісәлі, Дербісәлінің соның осылардың бәрінің мен енді аудармаларын алып салыстырып оқыдым ғой, сосын сұрадым қайсысын оқу керек деген. Сол кезде менің алдыма бес Құранды қойды. Бес Құран тұр да, санасам қаласам біреу екеу бесеу. Үшеуінде бірінші хафиз тұр, сағди тұр, сосын хафиз тұр, жазып тұр хафиз, сағди, сосын үшінші Халиф Алтайдың аудармасы тұр да, Халиф Алтай аудармасы кәдімгі сол Құран тұр да. Енді төртінші бесіншісін қарасам, біреуінде оп пәленшейіп қазақтың аты да, аты есімде бірақ енді жаттай алмай қалдым да, екінші пәленшейіп деген тұр да, еп тұр. Сосын сол оят жіберді, ойланды бұл қалай сонда, қазақ халқы сендердің мына түркіңде бес ақ аударма болады, сонымен Құран толық ашылады бітеді деген, оны бірден түсіндім, яғни бес ақ аударма болады. Соның біз үшінші дәрежесіне келіппіз, Халиф Алтайда тұр екенбіз, Халифа Алтай менен біз үшінші дәрежеде тұрмыз. Бірақ енді осыдан біз өзімізден өткеннен кейін ба, мүмкін 100 жылдан кейін ба, мүмкін 200 жылдан кейін ба, енді қазақ халқының әлде де алдында қанша біздің ұрпақтарым тарайды ғой, сол қиямет, соңғы қиямет дейін тағы екі аударма болады екен, мен сондай ой келді. Бірақ онда неге оп, неге еп, неге ол орыстың атыменен бұл деген сияқты, менде де сол жындық болады да. Сөйттім де енді осыны мен қайттан Құдайдан сұрадым, неге оп, неге еп болады дедім да, болуымыз керек біз енді. Сол кезде маған тағы да хабар келді, сенің атың енді қазір мен құжатта жазып қойған Байтасов Тоқберген Кескергевич деп жазылған да, кезінде кеңес үкіметін алған ғой. Енді саған айтты, сен алдымен атың жүруің керек деді, бірінші Тоқберген тұрсын деді, сосын ортасында сенің обың тұрсын деді, Байтасов деді, содан кейін барып Кескірұлы болып жазылу керек деді. Міне Байтасов Тоқберген, Байтасов Кескірұлы болуым керек, солай болып жазылуым керек екен, бірінші атым тұру керек етін. Сосын оның осын тағы да сұрадым, сонда оп еп, енді қазақ халқында ұру дегеннің, мысалы ұруға бізді ұруды жүйелеу тоқтайды, енді Айболат деген, Тоқберген деген ұру шықпайды екен да, болды. Біз осы уақытқа дейін келдік қой, тоқтадық қой, енді болды, қазір кеңес үкіметінен бастап біз кеңеген ұрудың оның ар жағын тоқтады. Енді сонымен ұры тоқтайды да, мысалы сен Айболат Ақбаев, Ақбайұлы ма, ол сен қай русың, міне сонымен қалды. Еріншіден сен оп еппенен біз генетикалық кодты әрі қарай тарқатынымыз, егер де енді қиынды қазір осыда менің ұрпақтарым кейіннен таңдайды, неған Тоқбергенов боламыз десе болды, Тоқбергенов болып жазыла ма, Тоқбергенов оп болып жазылғаннан кейін ол қандай Тоқберген деген кезде менен басқа Тоқберген болмайды да ұруда, алтын шұңқыр дәні сөйтіп келді ғой, сол ұруда менен басқа болмайды, ол ешқандай дейсіз компьютері жоқ, мен жалғыз болып қаламын. Кейіннен жеті атадан кейін бір ұрпағымыз тағы таңдауы мүмкін, жоқ енді мына Тоқберген тоқтайды да, енді біз мынандай Асқатов боламыз деген сияқты, бір балам атын болса сол кете береді. Сонда енді қыздарымыз да сонда генетик тұрғыда біз кейін ана тарқатуға, жеті атаны сақтауға осы жүйе керек екен, бір екіден. Сонан кейін тағы маңтын бізде екі таңбалы бізде әліппе болған екен, ол Жүніс пайғамбарымызға қазір соны Жапонияда жатыр деген хабар келді, Жапонияда екі таңбалы, мысалы ақ, ат, ес, су, бу,
барлық біздің сөзіміздің бәрі кезінде біз екі тамғамен сөйлегенбіз ғой. Сонда оп, еп дегеннің өзі қазақтың бүйігіне екі буынды біздің ұғымдарымыз екен да. Сол келіп тұр қайттан, қайттан. Үнге келіп тұр ғой. Оп, еп, ин, ин деген Құранда тұрған екі буындылардың бәрі осы негізі біздің ана түркілік сонда тұр екен да. Біздің сақтың негізінде тұрған. Кезінде солай сөйленген енді. Сол сақтап қалған мирас көріп біз қазақта тұрамыз. Сүйте-сүйде кейін мына кирилица деген кер жазу деген қайдан шық деген кезде айналып келсе 550 жылы Осман түрк тайпасының пайдаланған ол қазір ол кітап бар. Біз негізгі өзіміздің таңбамызға қайттан оралған екенбіз де. Алла Тағала сүйтіп Еуропа арқылы білімге келіп бізге жеке болса оны орыс алмайды ғой. Көрдің ба, әуелі орысты мәжбүрлеп, сосын бар, оны біз 9 әріп артығымыз бізге беріп отыр да. Міне Құдайдың хикметі қандай тұр. Біз өз таңбамызды орыс алқыры беріп отыр. Енді сүйте-сүйтеген кезде қазір орыстар енді айтып отыр, біз 11-16 ғасырда қазақша сөйлегенбіз дейді. Біз қазақша сөйлегенбіз, өйткені Шыңғыс хан қазақ қой енді. Енді соған келіп тұр. Сүйте-сүйте мен сұрадым ғой енді. Бұл кітапты біз қайдан табамыз дегенде, оның кілті Сауран қаласында бар деді. Сауран қаласында осы кітаптың тығылған жерін білетін карта табылады деді. Қазір Сауран қазба тұр ғой. Ол қай күні табады? Сөйтіп сол ғана отырардың маңынан шығады деді. Енді отырар кітапханасы ұрыны жазбасының арасы бүкіл несі осы бұрынғы біздің осы жүйемізге кер бабасына келеді. Енді бұның тағы да Петербургта деді, Ыстамбұлда деді, сонан кейін Бейжің қаласында осы кәдімгі кер жазумен жалған ұрыны жазбасының арасында кітап бар деді, көшірмесі бар деді. Сол түбінде шығады деп отыр. Енді осын зерттеп біз қайта біз орыстың алдында біз өзіміз таңбамыз деудің орнына біз не істеп отырмыз? Біз құбын бәрін тастап қашып отқан себебіміздің бәрін ар жағында тұр. Бұның ар жағында әбілістің жобасы тұр. Әбілістің жобасы қазір біз әбілістің ұрпақтары ақын жазушының біздің Назарбаевтан бастап осының бәрі әбіліске қызмет істеп отыр. Яғни қазақтың рухани мына өзінің дәрежесінің деңгейіне жеткізбеу үшін әбіліске қызмет жасап біз қалайда төмендетуіміз керек. Мінекей. Қалайда біз рухани басқа ұлттардан өзген төмен тұрмыз керек, біз ана өзіміздің негізгі тегімізге жалғанбауымыз керек. Осыған қызметшісі енді осыған қызметшісі саған дін жағын егерде біз ата дәстүрімізді ұстасақ, өгізі тағы да бәрібір, ана құпияның бәрі шындықтың бәрі ашылады, ғана аян көріле бастайды, екінің бәрі осының өзінің тегінің көріне бастайды, әруақтар ояна бастайды. Осыны болдырмау үшін енді не істейді? Біз мазхабты алды да, осы тура жол деп алды да, осының бәрі мінекей осы уақытқа дейін 27 жылдың ішінде бірде бір әулие дайындалған жоқ, бірде бір ғұлама ғалым шығарған жоқ, бірде бір жаңалық ашқан жоқ, бірде бір енді әулие әмбиелердің ең болмаса бұрынғысынан соныңдан ақпарат келген жоқ, бірде бір тарихты түзеген жоқ, сөйтіп отырып енді осыны дін дейді. Ол дін емес, секта деген сол мінекей. Енді қазір мынау тарихатшылар отыр ғой, бұлар да дін емес, бұлар толық ислам дін емес, бұл да секта. Себебі неге? Ал халыққа не берді деп. Қазіргі жағдайда міне халықтың қазір рухани оның мәңгүттеніп жатқанда халық сұрау керек мінекей ерліктен. Біз егерде осындай қазақ халқы болатын болса, біз дініміз болса, мазхаб бізге не берді мінекей, не қосты? Біздің жанымызды дамытуға, біздің теңімізге, мирасымызды меңгеруге мазхаб қандай үлес қосты деп. Ол жоқ па? Онда ол үлес қандай? Ғалым болу керек. Ғалымдар шығару керек, ақын жазушылар шығару керек, бізден мынау ғұламалар шығу керек, есепші математиктер шығу керек, физиктер, химиктер, қай сала болсын бізде осындай жаңғыру деген қазақтық өзінің осы қолтаңбасы пайда болу керек та мінекей. Қазақ ұлтының мирасы деген оның бәрі осы діннен пайда болады. Өйткені ол дін қай жақта тұр? Ол дін біздің дінімізде тұр ғой. Біз дінімізді дамыту керек. Ал бір керінше біз керін қарай төмен түсіп кеттік. Біз ділімізді жоғалтуға дейін келіп тұрмыз қазір мінекей. Осындай жағдайда қазір мінекей осы 9000 адамға үкім түсуінің өзінде енді осының басында жүрген кеше енді осылар ажал келеді. Бірінші латын таңбасына көшу керектің Шаңғытбаев сияқты ғалымдар шықты ғой. Осылардың бәрін өзіне жанұясына баласына міндетті түрде ажал келеді, ескертіледі. Оп дейді алып тастаймыз, осыдан біз керемет боламыз деп Қазыбек Иса дейді, ана отырған Абзал Құспан бәрі өздерінше осындай әсіресе ақын жазушылардың бәрінде бірде біреуінде қарасаң санаулысында ғана болмаса қалғандардың бәрі өзі қысқартып тастады. Міне осыларға міне үкім келеді мінекей. Бірақ олар бұны неден пайда бола алмайды? Ол Құдайдың лағынеті ғой. Ол неден пайда болғанын білмейді. Олардың бәрі себеп басқа жақтан жүрді, экология дейді, басқа дейді. Бірақ экологиямыз осы уақытқа дейін 10-15 жылдан бері айтылып келе жатыр ғой. Сенің өзі түсіргеннің өзінің бер жағында қаншама осының бәрі қайтып айтылды ғой оның бәрі. Бірақ бірде бірі
кәдімгі жаңғыр, ең болмаса жаңғырық та болған жоқ мінекей. Міне осы қазір мінекей қазір қиямет деген осы, онан кейінгі енді мен енді бір жек көріністен емес, бірақ айналып келгенде біз Құдайдың бұйрығын, біз адам дегеніміз Құдайдың бұйрығы болады да. Құдайдың дегені біздің ешқандай ойымызда, біздіңіміз енді Құдайдың дегені болады. Ол неге келіп тірелді? Ол осы уақыт кейін айттық, мына Әбілғазиевтің біз ел билікті күшпенен басамыз да жоғалтамыз, оның бәрі болмайды, одан біз қайта біз жоғаламыз, біз уақыт жоғалтамыз, уақыт жоғалттық. Бұл уақыттағы дейін біз дұрыс ел билік сайлап алатын жағдай болып өтті. Бұл уақытқа дейін біз қаншама осы халыққа жұмыстан мынау өндіріс көздері ашылды еді. Тіптен Шыңғыстаудан Алла тағалаған уәде берді, егер де қазақ халқы өзінің бұлақ кәдімгі су сияқты ағатын болады, міне мыс. Мыс кәдімгі су сияқты ағатын. Осында қазба байлығын Қаратау қойын ашады деді. Әлемде болмаған қазба байлықтар қазақтан табылады деді. Оның бәрі байлық қой енді. Осы өн. Біз лайық емеспіз. Біз оған лайық емеспіз. Соны Құранда айтқан, сендерге несібенің ашуы сендер азып кетесіңдер деген. Біз онан сайын азамыз да. Осы да азып отыр ғой. Иә, осы ол неден азып отыр? Біз Алла тағала берген бізге қазір еңбек етпей ақ жерден мұнай, алтын, бәрін, уран бәрін беріп қойды да, біз соны сатып, соны неғып отырмыз да, ой енді соған таласып отырмыз да. Соған айтады да, ол жындық деңгейде, біз хайуандық деңгейге түстік. Ол жындық деген одан жоғарырақ тұрған. Біз хайуандық деңгейге түстік. Жындықтың адамдығы бар ғой оның.